Сәлем, достар! Біз бүгіннен бастап қазір блог түсіреміз. Қазір кеттік. Хоп, хоп. Так, за секунду блоги, блог. Блогтың екінші часты кішкене ұзағырақ болады. Қазір біз үйге бара жатырмыз, аямай бара жатырмыз, аямай. Ана жақта адамдар тырмалап жатыр ма, бірдеңе істеп жатыр әйтеуір. Достар, за секунду. Так, кешірім сұраймын, достар. Көрінген көрініп кетті ма, достар? А, не болды сендерге? А, көрініп кетті ма қатты? А, за минуту. Прачка кетіп барады. Че там дейді ғой, че там. За секунду видео түсіреміз қазір. Достар, осымен комментарий жазып кетіңіздер, лайк басып, подписываться етіп, колокольчик басып кетіңіздер. Мен таныған шығарсыздар даусымды. Менің атым Анна Ютубер. Мен Анна Ютубер, блогермін, ютубермін. Және де, достар, осы сіздерге айта кетейін, осымен за секунду, за минуту блог. Блогты біз секунд сайын, минут сайын түсіріп отырамыз. Достар, сіздерге қатты ұнады деп ойдамын. И, достар, осымен бір минутқа арналған видеолар. Так, мен қазір бір минут, 1,5 минут болды блог түсіргеніме. Қазір мен әлі блог түсіріп отырмын. Қазір егер де мына блог желілсе, жақсы еді. Блог түсірмегелі көп болды, достар. Қолдарым талып кетті кішкене. Достар, сіздер үшін ғана түсіріп отырмын, әйтпесе мен неме, өзімді түсірмеймін ғой осындай көп видеоларды. Қазір қолдарым, қолдар, мына қолдарды қарашы, а? Мына қолдарды қарашы. Кола ішесің ба, кола? Роблокста айттық қой. Роблокста айттық қой. Зуре, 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 зуре. Давайте. Так, осы жолы блог кішкене ұзағырақ болады. Жарайды, сау болыңыздар, достар. Сіздер менімен Анна Ютубер арна. Біз бүгін видеоны аяқтаймыз. Давай.